11 жыл мектепте өздік оқып, ата-ана мен ұстаздардың қуанышы болған түлектер қаламыздың емес, еліміздің мақтанышы. Олардың болашағына ел жұрт үлкен үміт күтеді. Бүгін Кендірлі мәдениет үйінде 11 жыл талаптанып, білімдерін суырылып шыққан түлектер марапатталды. Шарада Маңғыстау облысы білім басқармасының басшысы түлектерді құттықтады. Болашаққа сәт сапар тілеп, алтын белгі иегерлеріне төс белгілерді салтанатты түрде табыстады. 11 жыл бойы алдыңызға келген әр бір шәкіртке ілмейтінді ілдіртіңіз, білмейтінді білдіртіңіз. Сіз бен біздің еңбегіміз сауапты еңбек. Алдағы уақытта да үміттеріңіз ақталып, жетістіктеріңіз осы шәкірттеріңіздің бойынан дарып, шәкірттеріңіз сіздердің аттарыңызды әлемге паш ете берсін деймін. Биыл қаламызда 1482 түлек балашақтан болашаққа қадам басты. Оның ішінде 28-і алтын белгі иер атанса, 139-ы үздік аттестатқа қол жеткізді. Салтанатты шарада алтын белгі иелеріне қала әкімінің атынан алғыс хат пен арнайы сыйлықтар табысталды. Кеште қала әкімінің орынбасары сөз сөйлеп, түлектерге жеңіс тілектер тіледі. Ендеше алдағы уақытта да сіздерді осындай жеңістермен көреміз деген үмітіміз мол. Еліміздің болашақ білімді және білікті мамандары болуларыңызға тілектеспін. Кеше ғана жүректері лүпілдеп мектеп қабырғасынан аттаған оқушылар алтын ұяларынан қанат қақты. Білімі мен қарым-қабілеті ұштасқан жастардың арманы асқақ. Үлкен өмірге қадам басқандардың бірі дәрігер, мұғалім, IT саласының маманы болуды армандайды. Олар тәуелсіз мемлекеттің өсіп-өркендеу жолында білім алып, еңбек етуге дайын. Қазіргі уақытта физика, математика пәнін таңдадым. Жалпы болашақта Астана IT университетіне түскім келеді. ОБТ-дан 104 балл алдым. Сапалы білім мен тәрбие берген ұстаздар мен ата-аналарға алғыс айтылды. Алтын белгі иелері артылған үміт пен жүктелген сенімді ақтаймыз деп уәде берді. Шара соңы жергілікті өнерпаздардың концертіне жалғасты. Айнұр Мейрамбайқызы, Айболат Мейірманұлы, жаңалықтар.